Орал қаласында биыл көп балалы аналарды баспанамен қамтуға қазынадан 2,1 миллиард теңге қаралған. Оның 1,5 миллиарды 177 пәтерлік үйдің құрылысына бөлінсе, қалғаны 66 пәтерді сатып алуға жұмсалыпты. Қоғамның әлжуаз топтарына қамқорлық аудандарда да жүзеге асуда. Мәселен, Тасқала ауданында жуырда 36 пәтерлік 2 тұрғын үй тапсырылды. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша бой көтерген сәулетті үйлер кезекте тұрғындарға беріледі. 14-те тұрдым кезекке. Бай енді үй салынат деп айтып жүрді ғой. Сон үміттен жүрдік. Сосын осы күні кеше шақырып бәріміз жинап алғанда қуанышымда шек болмады, шынымды айтсам. Көптен күттік. Может, бізден де бұрын күткен кісілер болар енді. Көп күтіп жүрген бізден де бұрын күткен кісілер. Мен өзім сондай қуаныштымын.